Ассалаумағалейкум, достар! Сен бірге мен, Еданасы. Достар, мен МКПге қайта оралдым. Араға қаншама жылдар салып, иә, жылдар қаншама деппін, қаншама айлар салып, қайта оралып отырған бір жайтым бар. Ал ендеше сендерден лайк, подписка, коммент күтемін. Қалғандарын өзіме тапсырасыңдар ғой, изи, изи. Және де менің превьюімді көріп тұрсаңдар, сендерге ұнады ма, ұнамады ма, оценкасын беріп кетсеңдер. Енді өзім қолдан жасадым, иә. Енді тағы осы, және де қазір менімен бірге тағы бір жігіт оралады, сол туралы да айтып кететін боламын. Ал ендеше біз бастаймыз. Ассалаумағалейкум, достар! Сенімен бірге бұл мен, Едан арнасы деп тағы бастайын деп отырған мен, Ауаш. Ал мінекей, балалар, өзіміздің сүйікті де сүйікті каткамыз басталып кетті. Қай серверде дейсіңдер ғой? Әрине, әрине, Гримикс атты ойын сауық серверінде Bedwars дейтін бір ұлы ойындардың бірі. 4x4 режимі өте керемет ойындардың бірі. Және де осы сендерден де қана мен 3 сәт қана күтемін. Лайк, подписка, коммент, болды. Сендерден басқа ештеңе керек емес. Соның өзі маған үлкен поддержка береді ғой. Конечно, сендерден үлкен үмітім бар. Және де енді МКПге оралғаным жайлы айта кетейін. Не үшін оралды деген сияқты сендерде сол сұрақ туындауы мүмкін. Енді сол сұрағымды айтып кетейін. Енді МКПге оралуымның себебі ол көптеген МКПшілердің МКПге оралуы. Иә, енді солардың видеоларын көрдім, қызықтым. Енді қызық болып кетті. Және де осы Bedwars, Skywars, анау мынау ойнап кәдімгідей бір қызық болып кетті. Енді МКПге оралғаны бар жоғы 4-5 күндей болып қалды. Және де алда МКП дамиды деген ойдамын, бірге дамытамыз деген ойдамын. МКП дамиды деген көңілім бар. Сағынды бұл өмірде ғой, сағынды бұл өмірде көңілім бар да, кішкене болсын. Ал енді жақында бір бала оралайын деп жаттырған туралы айтқан едім. Ол Нурсик. Нурсик, атта көтің ашсын, МКПге оралдым. Аңғара, так бізде Челси, Месси, Челси, нан, пан. Ата көтің ашсын. Ал енді осы сендерден тек лайк, поддержка және де коммент күтем. Енді басқа сендерден ештеңе күтпеймін. Иә, қайта-қайта сендерге қақсап айта берейін. Енді сендер де осындай кит анау мынау ала алмай жатсаңдар, маған мен келесі видеода сол туралы түсіндіретін боламын. Мінекей, мына пацанда, мінекей, қарап тұрсаңдар, например, нөл уровень, иә. Ой, мына жігітті жазып қалып бір. Уровень 0. Енді ай, давай ұр. Ё-моё, скилл, короче, менде 0. Мазақтамай ақ қойыңдар. Короче, скилл 0. Енді мінекей, көріп тұрғандарыңдай, осымен аяқталды. Енді келесі видеода сол уровеньді қалай көтеруге болады, регистрация жасау туралы айтып беремін. Сол кезде сендер киттарды бұрынғыдай ала алатын боласыңдар. Әрине, білмеген жандарға, білетіндер өзінше мақтанбай ақ қойыңдар. Ал ендеше біз концовкаға кеттік. Ал мінекей, балдар, осымен біздің видеоролигіміз аяқталды. Сендерге осы видео ұнаса, лайк, подписка, коммент күтемін. Иә, енді бұл видео аз болып қалды, енді келесі видеолар көп болады. Енді МКП оралғаным жайлы басқа қатты көп нәрселер айта алмаймын. Жақында алға шапка барлығын өзгертіп, бір кереметтей видеоларды түсіріп, сендерді бір қуантып, мәз қылып жіберетін боламын. Ал ендеше, давайте, пока-пока, чао.